Aktöbe Kalalık Ortalık Meşti ısınadı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sümme amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Miniz kuluk, bu her bir Müslümanın kongülü bölü gürük bulan dersi. Yani bu cüde işgatın mağına, minizde her daim terbiyeleyip, jönge salıp, minizgen istiyomuz gereken, yerekşi kongülü bölü ödün osu mağınası iken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin abzalısı bu minizinin jürüs turusunun kürkemdigi dedi. Yani bizlerden miniz turusumuzdun jaksı boluğu, bizden minizimizdin jaksı boluğu bu ne iken? Bu mümindigimizdin belgisi boladı iken. Kaysa adamının minizde kürkem, ol müminlerin sipatında boladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözlerinde tarazıda, yani kıyamette esepke tartılgan kezlerde, adamın жақсы амалы, адамның күнәләре есепке тартылған кезде тараздың басын басатын бұл не екен деді? Бұл мінез құлықтың ауыр іштен болмайды деді. Яғни көркем мінез бұл ерекше сондай бір орны бар екен. Егер біздер қияметте тарамызда ауыр нәрсе тұрсын десек, ертең Алла Тағаланың алдына есеп берген кезде, амалдарымыз таразыға тартылған кезде біздің қоржынымызда сауаптарымыз тартылып жатқан кездегі кезде ол мінез құлықтың жақсы болуын, мінез құлықтың ауыр болуын қалауымыз керек екен. Қайсы адамның мінезі көркем болса, ол мүминдер сипатында дедік. Және қияметте ертең Аллах Тағаланың алдында есепке тартылған кезімізде таразымыз ауыр бассын десек, онда біздің таразымызда не болу керек екен? Көркем мінезге басымдылық болу керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі шыншыл болған. Яғни Пайғамбарымыздың мінезі сондай болған, шыншыл болған. Және Хазіретті Әбу Бәкір радиаллаху анху пайғамбарымыздың досы не болған? Ол кісі шыншыл болған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның қалған мінездер көп. Соның бірі ол не екен? Бұл шыншылдық. Біздің дініміз әрдайым шыншылдыққа бұйырады. Яғни шындықты айтуға, шыншыл болуға бұйырады. Құран-ы Кәрімде "Әузу биллахи минаш шайтанир раджим" Я айюхаллазина аману таккиллаха ва куну маас садиқин дейді. Ай иман келтіргендер, Алладан қорқыңдар, һәм шынайы иман келтірген шыншылдармен бірге болыңдар дейді. Және пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар. Алейкум бис-сидиқ. Шыншыл болуды өсиет қыламын. Өткені шыншылдық бұл тақвалыққа жетелейді, ал тақвалық болса жаннатқа сүйрейді. Құран Кәрімде әулие адамдар ізгілерді, салихтарды және шахидтерді айтып кететін болса, соның қастарына шыншылдарды да қосып отырады екен. Шыншыл болудың, шындықты айтудың, шыншыл болудың жемістері көп екен. Солардың бірі бұл не екен? Бұл жүректің тыныштығы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям "Ас-сидқу таманина" дейді. Шыншыл болсаңыз, жүрегіңіз тыныш болады дейді. Яғни біз шындықты айтқан кезде, шыншыл болған кезде біз жүрегіміз ешқаяққа секірмей шыншыл болады. Қаяқтан менің айыбымды ашылып қалады, менің жаңа қатемді кім біліп қалады деп қобалжымай, ешқандай уайымдамай, шын амал жасағасын, шынайы келбетіміз болғасын, шын сөзіміз болғасын, жүрегімізде не болады екен? Жүрегімізде тыныштық болады екен. Келесі бір жеңісі, адам шыншыл болса, Алла Тағала не болады екен? Дүниесіне береке береді екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінде "Әл-байғани біл-хияр" деп айтылатын хадисін бастайды. Бұл Бұхарида келеді екен. Бұл жердегі, яғни мағынасына қарап отсақ, екі адам бір-бірімен сауда-сатта жасағанда, екі адам да, сатушы да, алушы да екеуі де шындықты таңдайтын болса, ол екеуіне де Алланың берекеті болады екен. Ал егер де екеуі немесе біреуі шындықты таңдамай, жалғанды таңдайтын болса, Алла Тағала олардан не дейді? Берекені көтеріп қояды дейді. Мысалға айтатын болсақ, сауда саттық жасағанда біз сол саудамыздың, затымыздың сапасын жасыратын болсақ, затымыздың жаңағы несін жасырып, оны басқаша айтатын болсақ, нашар затты жаңағы әдемі қылып көрсетіп, жаңағыдай алдап, жаңағыдай қосатын болсақ, онда біздің саудамызда, біздің мал мүлкімізде, дүниемізде не Алла Тағала берекені көтеріп қояды екен. Адам шындықты таңдауымен шахидтердің қатарында болады екен. Сахих Муслимде келген хадистегідей, бір адам шын жүрегімен шахидтікті, яғни қабыл не қалайтын болса, ол
Алла Тағаланың алдында төсегінде жатып өмірден өтетін болса да, шахидтердің қатарында қабылданады екен. Келесі пайдасы, жаңағы шыншыл болудың пайдасы бұл жамандықтан құтылу. Кей уақыттарда, кей кездерде біз жамандықты, жалғандықты айтсақ, жалған сөйлесек, біз құтыламыз деп ойлаймыз. Ақиқатында олай емес екен, ақиқатында біз шын сөйлесек құтыламыз. Мысалға, жұмыстан кешігіп келетін болсақ, бастығымызға жалған сөйлейтін болсақ, мындай болып қалды, мындай болып қалды. Бірақ өзіміздің жалқаулығымыздан, өзіміздің жаңағы жұмысқа жауапкершілігімізден несін жаңағы жасырып, өзіміздің жаңағыдай не істеп, жаңа басқа бір жағдай болып қалды деп жалған сөйлейтін болсақ, бұл жерде не екен? Бұл жерде ол дұрыс болмайды екен. Ақиқатында шындықты айтып, осылай жағдай болды, осылай болды деп шындық айтатын болсақ, ол шындық бізді жамандықтан кетереді екен. Ал жалғандықты айтатын болған кезде, ол жалғандық не дейді? Екінші бір күнәні сүйреп келеді дейді. Кей кезде біз жаңағыдай жұмысқа кешіккенімізді айту үшін біреуді жалған куәлікке шақырып атамыз, біреуге жаңағы пара ұсынған сияқты, сыйлық берген сияқты екінші бір басқа бір қатенің, басқа бір күнәнің есігін ашып атады екенбіз. Хикая етіледі. Бір кісі Құран оқып отырған кезінде бір кісі ол кісінің қасына жүгіріп келіп, мені жасырыңыз, мені құтқарыңыз дейді. Мені артынан бір топ кісілер қуып келе жатыр, мені жасырыңызшы дейді. Әлгі адам жарайды деп, мына жерге бір арық бар екен қасында, соған жат деп жаңағы үстін отынмен, ағаштармен көмкеріп қояды екен. Енді осы жерде алаңсыз жата бер, демала бер деп, артынан қуып келген кісілер осы таманға қарай бір кісі жүгіріп кетіп еді, көрмедіңіз ба, байқамадыңыз ба деп сұрағанда, ол кісі не дейді, жаңа Құран оқып отқан кісі, мына менің қасымда арықтың ішінде жатыр дейді. Сонда әлгі кісілер ол жаңағы Құран оқып отқан кісіге сенбейді. Бұның мағынасы не екен? Ол кісілердің жаңағы сұрап келген, қуып келген, артынан іздеп келген кісілердің өздерінің шындық, шын сөйлемейтін сондай бір несіне жағдайына болса керек. Демек, адам өзі жалған сөйлейтін болса, басқаларды да сөздеріне сенбейтін жағдай болып тұрады екен. Шындықтың көріністері көп. Солардың бірі сөзінде шындық болу, яғни сөзіміз рас болу, яғни сөздерімізге айтқан сұхбаттарымызға, сөздерімізге жалған араласпау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұнафықтың белгісі бұл сөйлесе жалған сөйлейді деген не бар? Хабар бар. Демек, бұл шыншыл болудың бір көрінісі не екен? Бұл сөзімізде көрініс табу. Және шыншыл болу бұл қандай жағдайда? Бұл мәміледе. Адамдармен мәміле жасаймыз, көршіміз бар, отбасымыз бар, жұмысымыз бар, ел жұртпен деген сияқты. Мәміледе шыншыл болу. Жүріс тұрыста, жұртпен араласқанда шындықты таңдау. Өйткені бұл не екен? Бұл шындықты таңдау бізді жақсылыққа апарып, жамандықтан алыс болуымызға өзінің септіктерін оң несін береді екен. Шын жүректің түбінен, төрінен шыққан нәрсе бұл әрдайым, яғни ішіміздегі ниетіміздің өзін жаңа шынайы дегенге жеткізуге бұғанда не істеуіміз керек екен, бұғанда күш жұмсауымыз керек екен. Өйткені ниетіміз дұрыс болмаса, кей кезде амалымыздың ықыласты болмауын алып келеді екен. Ал ниетіміз шынайы болса, ниетіміз тұрақты болса, ниетіміз шын болса, бұл ықылас қалып келеді. Ал ықылас болса, амалдың қабыл болуына алып келеді екен. Кейінгісі уәдемізді шындықта таңдау. Біреуге уәде беретін болсақ, мен міндетті түрде бүйтемін, бұйырса болса істеймін, келемін деген сияқты болсақ, онда шын уәдемізге де тұруымыз керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде уәдеге тұра алмаған адамды бұл не дейді? Бұл да мұнафықтың белгісі бар екенін істеген екен, суреттеген екен. Егер шындықты таңдайтын болсақ, шындық ол не істейді екен? Бізді тақуалыққа, ал тақуалық жәннатқа жетелейді. Шындықты таңдасақ, Алланың алдында шыншылдардың қатарында жазыламыз. Алла Тағала біздердің шыншылдардың қатарында болуға нәсіп етсін және өзінің рахымы болған жәннатқа кіруіміздің жолын жеңіл қылсын. Амин. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.